Привет, наши друзья! Это не сериал, потому что это продукт нашей жизни. Мы росли вместе детства. После того, как мы вырастем... мұғаш Ау. қазақша айта берші. Сөмке. қасында бірге мынау қаштың. Әкең ау баука. Сдан ана. Все это видели, кино на малину сыпется в блендере зеленый бэч. Высшая лига, но вышел из Припяти 70 кг, но тяжелый вес. ап кешіп кеттің бе? Өзім кез келмейсің ба? Жаман не қылып тұр. не бар ниет беріп жинапсың ба? Бәйтерек ұқсап киініп аласыз. не бар тоқташы. Сен арбатқа қарай қашпайды ғой қашса да. Ол қолысқа қарай қашады ау. Неге? Қолыстан ана туннелден өтсе бітті ғой. Сараға шығып жеті салай кетеді ғой басып. Біз шілік жетіге кетіп қалмайды да. Кетіп қалады ка. Таксилер не байт қол. Біз таксиін қоядыз. Бір бана ақша барды да қалтаңда. қандай Қойма соны. Бана 50 мың теңгедей жинадық қой 5-6 адамнан. Жоқ. Тесіш бауын. Не қылды? Алдам тесік екен. Адам тесік. Жена ой. Адына рассауға. Спец. Тендік бұл қандай адына раскеш. Ой, ей, 100 миллион бере салды ба. Аға, міне, мына бауырларыңыз көмегіне деді, короче. Болды, інім дедім, алып кеттім. Рахмет дедім, разымын дедім. Сондай. Енді қазір біз 15 минуттың ішінде балдар шақыру керекпіз. Аэропортқа Таиландқа кетеміз. Таиланд? Ақша жерде. Заграм-паграм уайымдамағанда сол жерде кәдімгі ақшаның стюардесс бетіне ұрып кетеміз. Жеге самолет жапты. Кеттік. Қалған балдар. Звондасай. Почта ма? Иә, звондап келсін. Что-то. Үйге кіріп бірінші киімдеріміз киіп алайық. Киінейік та одан да үйге кірмей. Болды, кетіп жүр үйге. Бауға білесің ғой ақша табу керек. Аңларға звондайды да мазамыз алады. Қан ақша деп. Бай деймін менде план бар. Арбаттап келдің енді. Түсейік, қазір әдем бір план бар. Бетеміз қара, ана Өзбекстанда Жасур деген балам білесің ба? Иә. Тикток хит болып жатқан. Сол, короче, өзінің елінде жүріп өлең айтады ғой. Седаян осы айтады. Ақшаны өлдіп тауып отыр сол. Сол сияқты біз де табамыз. Қара кәз. Ана ұстап тұр бүйтіп, бәрін өлең айтамын мен. Көз моншағың қолыңдағы деп өйстіп айтып табады. Қойшы бауға. Ол айтса бұл Өзбекстанда айтып жатыр ғой, өзінің патриоты болып. Сен бізде қазақта бермейді ондай ақша. Қазақша айту керек па? Сен сақал мұртың бар ғой. Мына ұят болсаң ақша беруің саған таяқ береді ғой. Қазақша айтайын мен де. Айтшы ал қазақша. Жасыл жайлау, көк кілемде көп аунайман көк кілем. Спасибо, пацаны, спасибо. Жақсы айттым мен негізі. Осы ауылда өскеніме қуанам ше кәдімгі. Яғни елім, жерім, әкесін ау. Бір басқа өлең жаттамадым ғой, оған міне бәле жасыл жайлау деп заманнан қалып кеткен. Бір қазақша хиттар бар еді ғой, Садрадиндердің, солардың жаттамадың ба? Сен қайта 1000 теңге тастайтын еді ғой. Жоқ қой, бары сол ғой. Ал маған қашқан бала емес бұрын?
көтке емес анаған қарасай бірақ қыздың көтіне қарап барады менттермен келіп жатыр бізді көрсетіп жатыр ғой яғни балдарға звондап келмей жатыр ешқайсысы жоқ болып кетті ғой анау келатық анау мынау деп болмаса видео салайық та бүгін баняға барайық одан да сөйтіп қайланшы заграб бәрін асығып кеттік қой че-то бүгін кету керек деді новый аэропортпен терминал А деген жеріне лентамен ертең қырқсайық короче ертең барайық баняға кетті саламыз шеше жан жақтың бәрі камера ғой бағана өлең айтқан бәрін көріп тұр ғой біздің болды салсақ саламыз бағана анау телефоннан записке басып алыпты ғой біздің болды ұрғанымызды нелеріміз ақша сұрағанымызды сөйтеді тауып ал кім бәле аналар звондап тұр не қыламыз алда айт бәрін енді ұрдық өйстім бәрін бүлдіргеніміздің бәрін айтамын мен бас шау болмайды ғой алло иә өшіріп қойған емес комфорт таксимен келіңдер деп тұр ғой тез не айтпадың анау мен ақша жоқ қой бізде не деп айтасың оны барған соң айту керек қой қазір ой біле таксиді не қыламыз енді шақырсайыншы ақша бар ма келмейді да ғой мына жерде такси келеді деп ойлайсың ба тығылып отырық қой тентек шықсақ көтіміз айырады ғой кеттік онда жаяу ой біле інілерім ай полициядан қашып жүрді дейді айттым қорықпай келе беріңдер полициямен қоштасып аламын деді полиция жынды ма ол не істеп қойды білмеймін ғой кеңесін білеміз не не шете бересіңдер ақша жетеді бауырым қазір келсін полициямен сатып аламын ғой торыз баспайсың ба сен до конца арт жақсы болсын әйтеуір до конца деп өртең уайымдама ақша жетеді кеттік ішке кірейік онда үйге келсін ана таксині төлемеймін келсін келген кезде 100 миллион деп күтіп алайын да кетіп қалады шегесен ұрамын десе 100 миллионды тикток көреді сай тикток көргенде телефонда жоқ па міне маған қарады айналайын неменеге жаяу келіп жатыр ғой екеуі жынды ма такси дегенің ғой сен бұл араға комфортпен келдіңдер ма бұларға сөз түсінбейді немене жаяу келіп жатсыңдар мынау ғой жаяу алып келген таксимен келдіңдер ма олар саған ой өшіріп қойдың ғой сен мен өшірген жоқпын ғой құлағың тиген да сен тиген ой блядь қойшы немесе етпей мына телефон пароль 222 Каспийдің бұзды колап кеш біз ана екеуміз үйде боламыз вай братан не қылды ақшаң көп ау деймін өте көп қақтан алдың братан келген соң айтамын үйге кірсең де ешкім колап келдірем мұздай ассалаумағалейкум жігіттер ассалаумағалейкум полиция учаскесінен келіп отырмын есімім қаламайдар мұхтар ғалымжанұлы қазіргі заманда көптеген мошенниктер қаптап кетті білесіңдер ғой иә соларды кеше мысалы екі бала осы сендерге ұқсайды ау деймін гоп-стоп істеп ұрып ақшаларын алып жүр дейді кім ол бұл пайда сендерге ұқсамайды ау деймін именно саған ұқсамайтын сияқты одан кейін күні кеше таксиспін деп күндіз біреудің 100 миллион теңгесін жымқырып кеткен 100 мың теңге деймін 100 миллион теңгесін жымқырып кеткен таксиспін деп күндіз одан кейін ол адамды үскі ұстап ұрып багажникке салып дендропарктен түсіріп кеткен неге деп ойлайсың білмеймін ғой демалу үшін иә сендер неғып жүрсіңдерші неғып барып сөйлесейік мен қазір суретін көрсетемін телефоннан егер есіңізше міне мынау ғой ебать танымаймын мен оны кім танымайсыңдар ма точно танитын сияқтысыңдар иә жоқ мошенниктер ау братан иә мына картон дейтіндер ғой жоқ ей таксист деп жатырмын ғой күндіз таксист те емес ол есімі қаланбай нұрмұқасан ау деймін көріп жатсаңдар хабарласып жатсаңдар хабарласыңдар түсіндіңдер ғой сол сен маған нөміріңді тастап кетші бауырым жайша братан симпатичный попик екенсің да попик все давай кетіңдер тез болды жақсы ебать нахуй анау не болып кетті өзі көрдің ба фотоны анау мұқаш қой сол ғой бля оны үйден вообще шығармау керек көрдің ба бізге әдейі жіберіп отыр ғой мұқаштан біріншісі өмірі біз осындай жерде жүреміз ғой өзіміз ай соғыс мұқаш вообще шығармау керек еді сен не байып кетті деп қойдым колақ қойшы деп 100 миллион алып тайландқа кетіп қалу керек қой бізге кету керек негізі ертең сотталамыз бәріміз білесің ба 100 миллион деген ебайт ақша ғой отыр жауап үйді көрдің ба
Осы үйді алым келіп жүреді ғой десек те. Осы үйді бала шағасымен қоса сатып алдым ғой оған. Точно ama sen anау 100 миллион теңгеден сілей артық кетіп бара жатқан жоқсың ба? Бәріне жетіп жатыр. Қанша қалды дейсің ба? 80 миллион қалды. 80 миллион. Бала шағасымен. Болды. Ар жағында 20 миллион ба? Жетеді ғой бар ғой. Приор алдың дейін. Одан түрлері жоқ қой, нәрсе емес. Нәрселер жоқ. Біреу ұрды ма? Пипец болды. Не болды? Не болды дегеніңіз? А, Не? Мынау не біреудің есік алдына келіп алғыз? біреудікі емес, менің үйім бұл. Сатып алдым бұл. Үй сатып алып кәдімгі. Ол ұрлығы болған соң ол вообще бытшыт болады да ол. Не ұрлық болды, мен сені түсіне алмадым. Ойбай, кәдімгі түрбеліне, баука ұрлық істеме деп қойып ақыл үйретіп жүрген братан сен болсаң. Вообще таңғалдым братан ше. Не болды? Вообще ұят сонда сәл білдірту деген жоқ па сонда? Не? Вообще түсіне алмай жатырмын. Бетің келсе кәдім. Асқана кіріп үйге сөйлесейік. Жүр братан. А жігіттер айта беріңдер, не болды? Мен братан, осы ма сен сатып алғаның? Не сатып алған? Нормально сатып. Дұрыс па? Осы 80 миллион қалды. Үйді алып тұрып жатыр. Ой, бля. Айта берсең, не проблема? Братан, общем, саған қана. Жан сен суретіңді ана полиция көрсетті. Не қандай полиция? Ойбай, қандай полиция дей салады әйтеуір. Бір кісіні багажникке байлап сауапсыз ғой. Сол, в общем, сотталады деп жатыр. Ұял. Болыпты көрдік, сол бар екен, братан. Не істейміз енді? Енді саған главное өш жерден шықпай отыру керек болып жатыр. Бізге Ерман табу керек. Қаяқта ол? Сені сұрайды қаяқта? В общем, біз кеттік жүр доси. На жігіттерден ешқандай пайда жоқ. Ne özün çok Ökesi kete emezsin. Екеуміз душ атсақ. Duş demek. Lan 80 milyon aldım ben. Иә. Sen tek bu 100 milyon da bana veririz.